Бұл Silkway телеарнасындағы жаңа Talk Cook бағдарламасы. Менің аты жөнім Айнұр Иманғали және жанымдағы әріптесім Ламбриан Топозидис. Мейманымызды студияға шақырмас бұрын ол кісі кім екенін тауып көрейік. Ламбриан, қалай ойлайсың? Маған ол туралы сәл айтып берсең. Әрине айтамын. Бүгінгі мейманымыз әлемдегі ең ірі экономикалық держава әрі ғаламдық тренд елі саналатын ақш мемлекетінің азаматы. Бірақ қонағымыз әлемнің басқа бөлігінде орналасқан елдің ұлттық тағамын дайындағысы келеді. Бұл мемлекет Еуропа құрлығында жатқанына қарамастан, Азия мен әсіресе түркі әлемімен терең тарихи және мәдени байланыс орнатқан. Менің ойымша, сен Венгрия туралы айтып тұрған сияқтысың. Иә, дұрыс таптың. Біздің бүгінгі мейманымыз Назарбаев Университетінің профессоры, белгілі зерттеуші, түркітанушы Юлай Шамилоғлы. Бағдарламамызға қош келдіңіз. Қазір біз ас үйдеміз. Көріп тұрғаныңыздай кейбір ингредиенттерді алдын ала дайындап қойдық. Тамақ пісіретін табалар бар, су қайнап жатыр. Бүгін әзірлейтін тағам туралы айтып берсеңіз. Okay, well, the first thing I want to explain is that this is not my own national dish. So I'm a Kazan Tatar. Біріншіден, бұл тағам біздің ұлттық асымыз емес екенін айтып кетейін. Мен Қазан татармын. Нью-Йоркте дүниеге келдім. Венгрияда оқыдым. Мұны өмірімдегі маңызды сәттердің бірі деп санаймын. Бірнеше мәрте Еуропада білім алдым. Оның бір себебі мен түркітанушымын. Tradition of Turkology in Hungary. So when I was a student, I enjoyed eating Hungarian Студенттік шағымда паприка қосылған тауықтан жасалған венгриялық тағамды сүйіп жейтінмін. Венгриялық тағамдар ішінен осы асты дайындап үйрендім. Пісіргенді ұнатамын. Бұл бағдарламада әркім жасай алатын қарапайым тағам дайындау қажет деп есептеймін. Әрине, олай болса кірісейік. Бұл тағам үшін қандай ингредиенттер қажет? Бұл тағамды дайындауға тауық бөліктерін, әсіресе тауық аяқтарын, жамбасын қолданғанды жақсы көремін, өйткені сүйегі қосымша дәм береді. Әрине, бір тұтас тауықты бөлшектеп те пісіруге болады. Мен солай жасаймын, достарыма ұнайды. Ол өте жеңіл, сорпа сияқты оңай дайындалады. Суымыз қайнап жатыр, демек ұзақ уақыт алмайды. Алайда алдымен тауықты салқын суға салып, пияз турап, жасыл бұрыш немесе болгар бұрышын қосу қажет. Өз соусында туралған қызанақ салған ұнайды. Ең басты дәмдеуіш паприканы қосуды ұмытпаңыз. Артық қосып қоям деп қорықпаңыз. Мұнау венгриялық эйдеш ащы дәмдеуші, ал мұнау тәтті болып келеді. Олай болса бастайық. Сіз дайындау барысын қадағалайсыз, біз көмектесеміз. Жақсы, алдымен бұрышты жуамыз. Келесі қадам бұл тағам дайындаудың ең қиын тұсы. Қалғаны өте оңай. Мына пышақтарыңыз өткір, ыңғайлы екен, маған ұнайды. Иә, өте өткір. Осы жерге тазарта берейін, кейін реттейміз. Бұрышты тураймыз немесе турамай осылай ірі күйінде қалдыруға да болады. Өйткені біз оны кейін алып тастаймыз. Біреулер бұрыш қосқанды ұнатады, өзгелері осылай алып тастауы да мүмкін. Мен өзім бұрыш жемеймін. Демек, сіз алдымен бұрышты қосып пісіресіз, кейін дайын тағамнан алып тастайсыз. Иә, себебі ол жақсы дәм береді, бірақ мен өзім жемеймін. Кейбіреулер жақсы көреді. Мырзалар, Венгрияның ұлттық тағамын дайындап жатқан кезде мен сіздерге осы әдемі ел туралы деректер келтірейін. Венгрия астанасы Будапешт. Қалаға бұл атау берілгеніне көп уақыт өте қойған жоқ. 1873 жылы Пешта, Буда және Абуда атты үш қала бірікті.
Буда мен Обуда Дунай өзенінің оң жағалауында, ал Пешта сол жағалауында орналасқан. Венгрия заманауи адамдардың өмірін жеңілдете түскен өнер табыстарымен танымал. Мысалы, тұңғыш шарикті қалам осында жасалған. Голография, криптон шамдары әлемге танымал Рубик кубигі де осы жерде ойлап табылды. Тіптен сіріңке де осы елде жасалды деп айтылады. Дүние жүзі картасына көз жүгіртсек, Венгрияның теңізге шығатын жолы жоқ. Дегенмен венгриялықтар мұнымен келіспейді. Балатон көлі Венгрияның теңізі деп аталады. Венгр тілі фин-угор тобына жатады. Үйренуге қиын тілдердің қатарына кіреді. Ол Қытай және Жапон тілдері сияқты күрделі. Біз қазір тауықты сауып жатырмыз, оны жудым. Я, осылай түсіндіріп отырайық. Тауық жамбасын алдық, артық майын тазартып алып тастайық. Паприканы көп қосып жатыр деп ойлап қалмаңыздар. Бұл көп емес, қорықпаңыздар. Бұл тәтті паприка. Я, бұл тәтті дедіңіз ғой. Ал мынау ащы, осы жетіп қалар. Енді қызанақ қосып жатырмын. Маған қызанақ ұнайды, тамаша дәм береді. Және қызыл түс береді. Қызыл паприкамен бірге түсті қанық ете түседі. Енді 40 минут отта тұруы қажет. Тұз ше? Кішкене тұз қосайық, шамамен осынша. Юлай Шамилоғлы Назарбаев Университетінде зерттеуші, профессор, қателеспесем 9 жыл болды, е? 2016 жылы бастадым, содан бері 7 жыл өтті. 80 жылдары сіз ақшта Блумингтондағы Индиан университетінде жұмыс істедіңіз. Содан кейін Мэдисондағы Висконсин университетінде қызмет еттіңіз. Мен Висконсин университетінде 28 жыл жұмыс істедім. Сонда түркі тілдерін зерттеуге қызығушылық таныттыңыз. Мен түркі тілдері мен мәдениетінің 13-14 ғасырлардағы алтын орда тарихы бойынша маманмын. Сонымен бірге мұсылман түркі елдерінің 19-20 ғасырлардағы Ресей, Осман империяларының интеллектуалдық тарихын зерттеймін. Керемет. Мен тамақ пісіруге кірісейін. Кішкене тұз қосайық. Негізгі жұмысымызға кірісейік. Қазір біз макарон пісіріп жатырмыз. Иісі керемет. Сіздерге ұнайды деп үміттенемін. Тауықтан қалған соусты саңырауқұлақтарға қосқанды жақсы көрем. Тауықтың пісуіне 40 минут, ал макаронымыздың дайын болуына шамамен 12 минуттай кетеді. Кейін ұмытып кетпеу үшін сәл ерте пісіре бастадым. Әрине солай. Қазақстанмен таныстығыңыз қай жылы басталды? My first visit to Kazakhstan, I think, was in 1990. Қазақстанға алғашқы сапарым 1990 жылы басталды. Академик ретінде 90 жылдардың басында мемлекеттік департаментте кеңесші қызметін атқардым. 93-94 жылдары және басқа да кезеңдерде делегациялармен бірге түрлі сапар шектім. 2008 жылдан бастап мені Еуразия ұлттық университетіне, кейін Әл-Фараби университеттеріне шақырды. Назарбаев университетінің салуға арналған жобаларды іске асыру үшін Мэдисондағы Висконсин университетімен серіктестік орнатылды. 2010 жылдан бастап жиі келе бастадым. Қазір сіз осында тұрып жатырсыз. Ол күтпеген жерден болды. Маған ойламаған жерден қазақ тілі және түркітану бөлімінің басшысы болу ұсынылды. Мен үшін бұл үлкен мәртебе. Жұбайыммен бірге келдім. Заманауи Қазақстанды қалай сипаттар едіңіз? Бәлкім оның түркі әлеміндегі рөлі туралы айтып бересіз. Адамдар менен Астана туралы сұрағанда немесе Астананы сипаттар кезде мен Дубай деп айтамын.
Бірдей емес, бірақ ұқсастықтарды табуға болады. Дубай өте ыстық, ал кейде Астана тым салқын. Мұнда төбесі жабық жағажайлар болса, Дубайда жабық шаңғы тебу алаңы бар. Екеуі де заманауи қала. Жұбайымыз екеуміз қос қаланы да жақсы көреміз. My wife and I enjoy modern cities. And even the old town, the Tselinograd, is changing. Көне Целиноград қаласы да өте қатты өзгеріп қалған. Ескі Астана есіңізде қалған екен ғой. Мен Астанаға 2008 жылы келдім. Мен алғаш келгенімде Жақсы уақытта келдіңіз. одан 10 жыл бұрын қандай болғанын естідім. Онымен салыстырғанда әрине жақсы. Ол кезде Астананың сол жағалауында тек бәйтерек болды ма? 2000 жылдардың басы. Саябақ есімде. Орталық саябақ па? Бәйтеректің айналасындағы саябақ, ғимарат есімде, бір мейрамхана болатын. Сол жерге түскі тамаққа бардық. And there was just one restaurant in the first building, so they took me there to dinner once from Yenu. And so no, it's totally different. When we first visited, Ол кезде мүлде басқаша еді. 2010 жылы құрылыс бітпеген Назарбаев Университетінің кампусына алғаш бардық. Соның суреттері бар. Тек Астана арена мен алаудан басқа ештеңе жоқ еді. Қазір мүлдем басқаша. and now it's totally different. Соңғы 2-10 жылдықта қаламызда құрылыс қарқынды жүріп жатыр. Қазақстан мен жас Астанамыздың түркі әлеміндегі рөлі қандай? One of the reasons I'm really delighted to be here is because Осында жүргеніме риза болуымның бір себебі өз мансабыма қатысты айтар болсам, мен ақшта жүріп түркітануды, түркі әлемін дамытуды мақсат еттім. Сол кезде мен алдымнан бір жел керейте ретінде сезінетінмін. Ал мына жақта қызығушылық өте жоғары болғаны соншалық, жел мені қайық сияқты алға қарай итеріп жатқандай әсер аламын. I open my arms and it's like the wind is behind me pushing me like a boat. So I really appreciate that. And certainly in the Turkic world, Мен үшін бұл құнды. Түркі әлемінде Түркия мен Қазақстан жетекші орын алады. ақшта түркітанушы ретінде білім алып, жұмыс істегеннен кейін мұнда келіп түркітану ғылымына деген терең қызығушылыққа куә болу мені ерекше қуантады. Studied as a Turkologist and worked as a Turkologist in the United States to come here and see such strong interest. Саяси және мәдени аспектілері көп әрине. Сіздердің түрлі түркітілдес мемлекеттермен арадағы тығыз ынтымақтастық әрі қарай кеңейе түсетініне үміттімін. Венгрияда бірге жұмыс істеуге қызығушылық танытып отыр. Моңғолияда ниетті. The various Turkic-speaking states, I hope it will expand further. Hungary is interested in working with them. Mongolia is interested in working with them. That's fine. Can we say that history, in particular, Тарих, әсіресе Алтын Орда дәуірі студенттерді қатты қызықтырады деп айта аласыз ба? empire times, is popular among students? In Kazakhstan, Қазақстанда қызығушылық жоғары. in Kazakhstan is popular, but I Ұлттық don't мүддеміз Бұл бар тақырыпқа ғой. студенттердің қызығушылығы жоғары, себебі олар мұның Қазақстан тарихына қатысы бар екенін түсінеді. Ал Қазақстан тарихы Қазақ хандығымен байланысты. Қазақ хандығы Жошы ұлысымен немесе Алтын Орда мұрасымен байланысты. Kazakh is connected to the legacy of the Ulus Jochis or the Golden Horde. Actually, I don't train students. Мен студенттерді мен істеп жүрген нәрсені істеуге үйретпеймін. Мен олардың қызығушылығына қолдау білдіремін. So this is the professional side of Юлай. Бұл Юлайдың кәсіби қыры, ақылды адам екеніне көзіміз жетті. So he, Түркі әлемі және басқа да тақырыптарға қатысты зерттеу жүргізеді. but we would like to know his casual. Енді тұрмыста үйде қандай екеніңізді білгіміз келеді. Мәселен, мен сіздің ұлыңыз болсам, бір күні үйге келіп сіздің компьютерде жазып немесе қолжазбаны оқып отырғаныңызды көрдім делік. Sitting on your computer and typing something or reading manuscripts. Is it like how it looks Үйде like now? осындай жұмыс So in your Oh, бастысыз home? ба? I brought my library to Мен кітапханамды Назарбаев университетіне әкелдім. 15 мыңдай кітапты Назарбаев университетіне сыйға тартам. What is my home in Madison, Wisconsin. Мэдисондағы Висконсин университетіндегі үйім кітапқа толы болды. Менің балаларым менімен емес, анасымен тұрды. Олар маған әр 2 апта сайын демалыс күндері келетін. Әрине, олар келгенде мен электронды пошта арқылы хат жазып, жұмысымды да істейтінмін. Дегенмен оларға уақытымды арнауды, тамақ пісіруді ұмытқан емеспін.
Жұбайым мен басқаратын бөлімде жұмыс істейді. And my wife, Funda Güven, who works in my department as well, before we were married, she... Бұрын ол жексенбіде менімен балалармен бірге уақыт өткізбейсің деп ренжитін. And her kids. So those of us who are academics... Академиктер өте еңбекқор келеді. Біз өте көп жұмыс істейміз. And it may not be working on our research, it might... Жұмысқа берілгендік деп айтуға болады. Дұрыс айтасыз, зерттеу жүргізуден бөлек хатқа жауап беру көп уақыт алады. Өзім бөлім басшысы, әрі бір бағдарламаның директоры және басқа да істерім болғандықтан, бұл міндеттеріме де көп уақыт жұмсаймын. Менің жұмысым әрқашан көп, демалатын кездерім болады деп айта алмаймын. I'm always working. It's difficult for me to say that I have a vacation. So Дәмді болайын деп тұр. Great. 10 минуттан соң бұған соус дайындаймын. Әдетте мен макаронды сумен шаймаймын, бірақ бұл жолы тұзды артық қосып қойғандықтан осылай етуге тура келіп тұр. Мен біраз уайымдап тұрмын. Тек сәл ғана. Дәмін татқым келіп тұр. Иісі керемет. Әдетте макарон пісіруге арналған ыдыс көлемді болу керек, бірақ қазір бары осы ғана. Жарайды, әдетте бұлай істемеймін. Бірақ тұзын көп салып жіберсеңіз ғана шаюға болады. Негізі олай жасамайсыз ба? Әдетте сумен шаймаған дұрыс. Бірақ енді жақсы болды. Тамаша, уайымдамауға болады. Бұл ұн. Иә, бұл ұн. Okay, here we have this. So what I'm going to do is Қазір қаймақ қосамын. Жақсы. You can also use Қаймақтың орнына грек йогуртында қосуға болады, түріктің сүзбесімен де алмастыруға болады. which is a good substitute for something like this. Шамамен 4-5 қасық қаймақ қосасыз. And sometimes I can use a whole container. It becomes very rich then. It becomes very rich. Кейде барлығында қосамын, өте дәмді болады. Әрине, дәмді. Кішкене ұн қосайық. Неғұрлым көп болса, соғұрлым дәмдірек. Бірақ тым көп қосуға болмайды. Өте майлы болып шығады. Асқазанға ауыр болады. Жақсы. Араластырып жатырмын. Енді араластыру керек, е? Не үшін араластыру керек? Себебі онды бірден қоссақ, түйіртпек пайда болады. Сондықтан алдымен жақсылап араластырамыз, сосын үстіне соус құямыз. And then let's start putting some of the sauce in here, and what we'll do is and that is a Бұл нағыз венгриялық тәсілмен дайындалған тағам. cooking this dish. well, let's put it this way. I have my Hungarian colleagues. Осы тағамды венгриялық достарыма дайындаған кезде олар тура әжем пісіргендей деді. Соңғы рет Будапештте жебедім. Ұнамады. Бұл содан әлдеқайда дәмді шығыпты. The last time in a restaurant in Budapest. But there maybe they were cooking for tourists and they didn't. Олар туристерге даярлағандықтан назар аудармайтын болар. Ал Париждегі Елисей жазығында жегенім ең нашар шыққан ретінде есте қалды. Кейде туристер аймағында дәмді тағам табу қиынға соғады. Нағыз үй тағам деп айта алмайсың. The best authentic home cooking. Мен мұны енді борщқа ұқсатып тұрмын. Well, it's not going to Түрі ұқсағанымен дәмі мүлде бөлек. I made Қызанақ қосқандықтан түсі ұқсап тұр. Yeah. So I'm going to use the rest of the flour, and I'm going to put in the rest of the sour cream. And so Қалған ұнды қаймаққа қосамын, мұны ұзақ пісіру қажет. For the flour to cook. And so there's different ways to add flour. What they do in Онды түрлі тәсілмен қосуға болады. Мысалы, Жаңа Орлеанда өз тәсілі бар. Алдымен майды қыздырып, оған ұнды қосып, түсі күрең тартқанша араластыру қажет. Бұл соусқа негіз болады. Ал Венгрияда бұлай дайындамайды. 10 минуттан кейін дәмін татуға болады. like dark colored, very nutty. And that can also be the base for a sauce. But Hungarian cooking doesn't do that as far as I know. And then we can wait 10 minutes and then see what it tastes like.
think all the Hungarians will be happy. Венгрия халқы бағдарламаны көріп ұлттық тағамды дайындап жатқанымыз үшін риза болатын шығар. Иә, солай болу When they керек. watch this program. My teacher was Түркітану бойынша ұстазым венгриялық, ол куман болатын. Кіші кумания немесе ұлы кумания. Кішісі кишкуншак. Бұлар кумандардың, яғни монғолдар келгенге дейінгі Еуропаға көшкен қыпшақтардың ұрпағы. Олар монғолдардан қашты. They're actually descendants of Kumans, of Kipchaks, that migrated to Hungary before the Mongols came. They were escaping from the Mongols. So that's one of the reasons why Hungary also joined. Венгрияның түркі мемлекеттері ұйымына қосылу себебі де осында жатыр. Кейбір дерек көздерде 10 немесе 9 ғасырларда Түркия туралы айтылған тұста Венгрия туралы да айтылған екен. Бұл жерде ең қызығы Венгрия қазіргі территориясына келместен бұрын түркі әлемімен байланыс орнатуы. Содан кейін Осман империясының басқыншылығы болды. Венгр тілінде басқа түркі тілдес елдерден енген сөздер көп. You have a strong Hungarian connection with the Turkic world, both through the earlier history before they came to their modern territory, and then later there was a period of Ottoman Turkish occupation. And so there's lots of loan words from Turkic languages in Hungarian from the earlier time, Bulgar Turkic loan words, like, let's say, like the word for fruit. Мысалы, жеміс сөзі жұмуш деп аталады, ол жеміс сөзінен шыққан. Көп сөздерде ш әрпінің орнына л әрпі немесе з әрпінің орнына р әрпі қолданылады. Мысалы, заманауи борю сөзі бузаку немесе бұзау деген сөзден шыққан. Жақсы, ойдағыдай болыпты. Yes. Алдымен табақшаларымызды алайық, мынаны жылжытайық, отты сөндірейік. You can put your plate Мына жерге here. қоюға болады, бос орын бар. More space here, yes. In Hungary they would Венгрияда галушка деп аталатын ұсақ кеспе қолданылады. Ол шпецлеге болмаса ньоккиге ұқсайды. Және де маған оның тұздықты жақсы сіңіретін ұнайды. Мен сіздерге аз-аздан салып берейін, өйткені әлі түскі уақыт болған жоқ. So I'll give you a little bit because here it's really early in the day. Галушка has some Галушкалар дөңгелек болып келе ме? Қамыр тектес қой, иә? dough. Кішкентай таяқшалар тәрізді, тіпті одан да жіңішкелеу келеді. Мен оларды ұсқынсыз әрі қалың етіп пісіремін. Мен галушка пісірудің нағыз маманы емеспін. Okay, Жақсы, here we go. жалғастырайық. And I will break Диетамды бұзып, сіздермен дәмін татайын. Әрине. Okay, next. Next. Жақсы, ендігі кезекте Now it's time for sauce. Енді right? тұздыққа кезек келді, дұрыс па? Chicken. Тауықты шығарайық және айналасына тұздық құямыз. Okay. And the sauce around it. Oh, I see. So now we're ready to go. Жалғастырайық, тағамымыз дайын. Мырзалар, сіздерді келесі бөлмеге дәмін татуға шақырамын. Жүріңіздер. To go to our next room to taste it. Let's do it. Okay, here we go. Мінекей, енді астан дәм тататын кез келді. Қалай ойлайсыздар? The dish. What do you think? венгр тілінде айтсақ, ю итвагяп, кивану. So, let's do it. Көрейік. Юлай әзірлеген тағамнан дәм татайық. Дәмді шыққан, мен қызанақтан бастаймын. Tomato. I can feel the Мен taste паприканың of, дәмін сезіп тұрмын. paprika, I think, yes? It's very... Yeah, it is. You can feel the Сіз ащы паприканың дәмін сездіңіз. Қаласаңыз оны аздап қосуға да болады, бірақ Венгрияда ащылау You жасайды. would have a little tiny bite. Oh, okay. Тауық дәмді шыққан екен. Иә, ұнады. I think tomato gives a lot. Қызанақ бар сәнін келтіріп тұр. Мен үшін тағамның сусыз піскені қызық болып отыр. Сұйықтау келген тұздыққа дәмді пісіпті. Here.
It's like a sausage or something. Well, Like a cream. there was water in the pot, ыдыста су болды ғой, суды көп қоспауым керек еді. Сонда сорпа тәрізді піседі. but it cooked like a soup. No, it's very. Керемет тағам. Yeah. Yeah, it is. Иә, және бұрышы көп. Spicy. A little bit, just a little bit. Сәл ащылау, үйде дайындағанда мен бұрышты бұдан да көбірек қосамын. Ащы болғаны ұнайды. To make it even hotter. So now it's like my brain stopped thinking. Мен ештеңе ойламай тағамды рахаттанып жеп отырмын. Иә, Сіздерге ұнады деп үміттенемін. иә, әрине. Absolutely. Маған ұнады. So is this one of your Сонымен, favorites, бұл сіздің ең dishes? сүйікті тағамдарыңыздың бірі ме? I like Иә, дайындағанды ұнатамын. Балаларым кішкентай болғанда оларға жиі жасайтынмын. Жақында венгриялық достарыма да даярладым. Олар құдды бір әжеміз пісіргендей дәмді деген баға берді. once who said it was like the way their grandmother used to make it. So So I think we also. Ал енді қонағымызға тартар сыйымыз бар секілді, иә? present to our guest today. Әрине. Yes, Lambrian, if you can. Ламбре, мүмкіндік болса, осы әдемі үстелге әкеліп Yeah, let me көрсетсеңіз. introduce To you this beautiful table. this beautiful dessert. I think it's half dessert, half. Мына әдемі десерт, жартылай тағам деуге болады. Бұл бауырсақ, негізі бұдан да ірі түрлері де болады. Еліміздің қай өңірінде қуырылғанына байланысты үлкендігі де. Bigger balls. So it depends on the region who cook exactly this bauersack. But what we have inside. Мыналардың ішінде ірімшік бар. oh, And that Ол бауырсаққа makes ерекше дәм this береді. meal sweet. Жақсы. So that is for you. Бұл сізге мынау бал қаймақ. The bal qaimaq. Balqaimaq. Yeah. Right? that's Ол да ұлттық тағам. Ол қаймаққа ұқсас, бірақ қант қосылған, тәтті, екеуін бірге қосып жеген дәмді. Дәмін татуға бола ма? Әрине дәм татыңыз. Бұрын соңды жеп көрмеппін. Өте дәмді. Yes. Бөліп көрейік. Yes, let's do it. Oh, wow. Иә, көрелік ішінде жасырулы тосын сый бар. brown cottage cheese. I didn't see that. Okay. Super. Let us taste it as well. Very good. Керемет. Дәмі де жақсы. Brings me into my childhood. Балалық шақты еске түсіреді. Әжем бауырсақ пісірген кездер көз алдымда. Иісі үй ішіне тарап кететін. Анам да осыған ұқсас тағам пісіретін, бірақ олар ірі болатын. Талғамға да. Yes, it depends on, on the regions, on... Sure. Yes. Иә, ол өңірге, адамдарға байланысты. But Иә, талғамға байланысты. Дегенмен мына балқаймақпен өте дәмді, тәтті. sweet and very tasty. Well, thank you. Шақырғандарыңызға көп рахмет. Оқасы жоқ. How many people we get? Осы уақытқа дейін неше адамды шақырдық? A lot of. Yes, a lot of, and it's Өте көп. Иә, көптеген мейманымыз болды. Тағам дайындау барысында олармен қызықты сұхбат құру дипломатияның бір түрі деуге болады. element of food diplomacy, right? When you Түрлі елдің ұлттық асын дайындап, бір дастархан басында дәм татамыз. connections, just eating together, and I think this is very interesting notion. Yes. Иә, бір нанды бөлісіп жеу секілді. Иә, дұрыс айтасыз. You also mentioned about Altın Horde. Сіз Алтын Орда туралы айттыңыз. Altın Orda. Yes. When you go to Kazakhstan, you will see. Қазақстанға келгенде Алтын Орданы көргендей That was боласыз your ба? imagination, right? No. You see it. You're driving. Жоқ, past жоқ, the министрлік жанынан өтіп бара жатқанда Алтын Орда деген жазу көрінеді. Дәмханалар мен бизнес нысандары да солай аталады. that are called Altın. Yes. Біз бұл атауды жиі қолданамыз. I enjoy that. Маған ұнайды. So, and before we Бүгінгі finish бағдарламаны our аяқтамас today, бұрын we сізге also өзіңізбен want бірге алып кетуге to болатын something сыйлық тарту take еткіміз away келеді. for you as a gift from our program, right? And we have here Сізге тағы бір тосын сый бар. one more surprise. Тұруым керек пе? No. Жоқ, отыра беріңіз. Бағдарлама аты жазылған қорабымыз бар. Оның ішінде жент қосылған шоколад бар. Жент біздің ұлттық асымыз. Қазақстанда онымен түрлі тағам дайындаймыз. Көрермендерге көрсетейік. Made of gent. And gent is also like a national kind of cereal. We use gent to cook, for example,
different dishes, right, in Kazakhstan. And this particular, I can show it to you, and I can show it to our viewers. So this is sweet. Түрлі шоколад қосылған тәттілеріміз ішінде жент бар. Дәмін татыңыз. So you can taste it. It goes well with coffee. Оны кофемен немесе шаймен жеуге болады. Please enjoy your gent time. Отбасыңызбен, әріптестеріңізбен немесе достарыңызбен бірге жентпен шай ішіп жақсы уақыт өткізуге тілектеспіз. Thank you very Бағдарламаға much келгеніңіз үшін рахмет. for being with us, for being with our program today. And I would remind Бүгінгі all our бағдарламамыздың viewers қонағы that today Назарбаев we were Университетінің joined профессоры by the болғанын professor of көрермендеріміздің Nazarbayev есіне University. салайық. Және де біз Венгрияның ұлттық тағамын we даярладық. were Ас cooking өте the дәмді шықты, Hungarian бізге national ұнады. dish, and it's very good and it's very pleasant. We really liked it so much. So Арнамыздан stay алыстамаңыз. tuned, Бағдарламамызды and see Силкой our program. телеарнасынан Watch our program on тамашалаңыздар. Silkway TV channel.